Билдан бастап жеке тұлғалардың мүлік және жер салықтары біріктірілген, яғни екі түрлі салық бірыңғай төлеммен өтеді. Жаңа жобаны түсіндіру үшін Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті өкілдері баспасөз брифингін ұйымдастырды. Жаңадан іске қосылған салық төлеушілерге арналған е-салық азамат мобильді қосымшасының мүмкіндіктерін баяндады. Бұл қосымшаның мүмкіндіктері көп. Кез келген салығыңызды ұзын сонар кезекте уақыт жоғалтпай үйде отырып ақ төлей аласыз. Сонымен бірге көпқабатты үйдегі пәтер иелеріне арналған жер салығы алынып тасталды. Тұрғындарға ыңғайлы болу үшін е-салық азамат мобильді қосымшасы жасалды. Бұл қосымша мәліметтерді толтырмай ақ салық төлеуге 2 минут ішінде онлайн режимде шотқа ақша жіберуге әрі артық төлемдерді қайтаруға мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда салық әмиянын пайдаланушыларының саны 130 мыңнан асады. Ал жеке кәсіпкерлер үшін е-салық бизнес қосымшасы әзірленген. Е-салық азамат мобильді қосымшасының артық төлем салымында салық төлеу үшін қандай салықтар бойынша артық төлем жасалғаны және артық төлемнен қандай әрекет жүргізілгені керектігі не басқа да салықтарға есепке жатқызатыны не өзінің банк шотына қайтаратыны көрсетіледі. Ол үшін шоттың деректемелерін банкты және қайтара жүргізу үшін соманы көрсету қажет. Және де 21 жылдың 1 қаңтарынан бастап есепке жатқыз және қайтару мерзімі бұрыннан жұмыс күні болатын болса, қазір 5 жұмыс күніне қысқартылып отыр.